Еліміздің бас қаласы Нұрсұлтан қаласынан тікелей эфирге шығып отырмыз. Қымбатты телекөрермендер, баршаңызға қайырлы таң. Таң шолпан бағдарламасы тек қана жақсылық тілейді, амандық болсын, саулық болсын. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін баршаңызға мың алғыс айтамыз. Елімізде 100 жасаған батыр аналар аз емес. Сонда кейуананың бірі менің оң жағымда отыр Гүлнұрды. Әлі ерте. Соған жеткізсін. Әумин. Сондай кейуананың бірі Шығыс Қазақстан облысындағы Көкпекті ауданында тұрады. Иә, биыл ғасырлық мерейтойына Бағила данағызы өмірдің талай қиындығын көрген, ел үшін толассыз тер төгіп жемісті еңбек еткен жан. Бүгінде бейнеттерінің зейнетін көріп, немере шөберелерінің шаттығына бөленіп отыр. Күнегөз қарияның үйінде осы өңірдегі әріптесіміз Берік Көшербай болып қайтқан екен. Кезек берейік. Бағила әжейдің жүрісі ширақ, қимылынық. Әр сөзі мірдің оғындай. Ғасырлық ғұмырында көрген тауқыметі жетерлік. Қаранар көтермес ауыр жүкті нәзік иығымен көтере білген жанның бірі. Жүз жасаудың сыры бел жазбай еңбек етудің жемісі дейді кейуана. Жүз жасау үшін ерінбей еңбек ету керек. Жүз жасайым деп мен өзім ойлағам жоқ. Алланың берген жасын жасадым. Шешем жүз жасқа кеп қайтыс болды. Передавай жұмысшы болды. Сүйегі асыл кейуана өзі де жастайынан қара жұмысқа араласып, әбден шыныққан. Таңдайында балалық шағының бал дәмінен көрі кермегі көп болса да, әжей жасымаған. Парасаттылық пен имандылықтың айнасына айналған қария бақыт алыста емес, қасымда деп түсінеді. Бақыт деген басыңдағы бағың ғой. Маңдайыңнан бағың кетпесін дейді, таңдайыңнан ағың кетпесін дейді. Бағила данағызы өзімді жүздемін деп сезінбеймін дейді. Бойын сергек ұстайды. Шөкімдей ғана ширақ денелі әжей әлі күнге дейін газет оқиды. Көрген білгенін немере шөберелеріне өсиет қып отырады. Ұрпақ сабақтастығын тереңге жайған ақ жаулықты ананың 6 ұлы бар. Олардан 13 немере, 21 шөбере және 1 шөпшек сүйіп отыр. Ақсақалым, мені 19 жасымда таныстым. Өзім Көкпекті совхозының қызымын ғой. Мына жұмыс жоқ болып қалғаннан кейін балалардың бәрін қалқозға жұмыс істелмей жатқасын қалқозға жіберді ғой. Сонан 4 қыз келді қалқозға. Бірге жұмыс істеп жүрдік. Содан ептеп-ептеп жақындап-жақындап әйтеуір бір шалға ие болдық сонан кейін. Сосын соныменен 48-ші жылы үйлендік. Кеше ғана тұлымымыз желбіреп жүр едік, бүгінде ақ жаулықты қарияға айналдық деп күледі кейуана. Өмірінің кейбір кезеңдерін жас кезінде естіген өлең жолдарымен өрнектей жеткізіп, әндеткенді ұнатады екен. Қарағым айнан айың келдің қайда, алма мойын ал үйрек үстер сайда. Тіршіліктің барында күлде ойна, таныспай адамның осындайда. Қарты бар үй, қазыналы үй. Қазақы тәрбиенің темір қазығы ата өсиетімен әже нақылында жатыр. Жалпы балаға берілген дұрыс тәрбие ол бақытты кәрілік деседі. Бағила данағызының бала тәрбиесіндегі басты мұраты еңбекке баулу болған. Өзі де жастайынан еңбекке ерте араласқандықтан болар, балаларын да іске тиянақты қылып өсірген. Еден жууды, үйді ақтауды бәрін осы кісіге ауыртпалық түсірмейік деп өзіміз көмектесіп бір жағына шығып, енді әкеміз дүниеден ерте қайтты. Сондықтан бір жағына шығып көмектесу керек болды. Ауыр жұмыстың бәрін өзім істедік, айтқан ақылынан шықпай. Осы уақытқа дейін ақылын айтып отырады. Бұл әулетте мейірімділіктің жылы лебі есіп тұр. Өмірде көргені мен түйгені мол, ғасыр жасаған әженің төрде отырғаны бала шағасын қанаттандыра түседі. Шөберелері де маңдайымыздың жарқырап жүргені Бағила әжеміздің ақ батасының арқасы деп білет. Әже деген көп шығар, әжем деген адам әлемде жоқ шығар. Мейірімді бұл кісі қандай ғажап күлкісі. Жалпы қазіргі таңда Көкпекті ауданында жасы 90-нан асқан 78 қария бар екен. Ал өмірдің талай қиын қыстау кезеңін бастан өткерген кейуана бүгінде әулеттің алтын діңгегі болып отыр. Бағила данағызының айтуынша, ол үшін өмірдегі ең үлкен бақыт осылай балаларының құрметке бөлегені. Гүлдей нәзік, болаттай берік ана жүрегі елдің амандығын, іргенің бүтіндігін тілейді. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, арнайы Таңшолпан үшін.